Рухани шаңғырып жаңару жолу мен жүрі. Әр мемлекетте орналу тез үдеріс. Яғни заман талабына сай, бес сайманымызды сайлауымыз керек. Дегенмен ата дәстүрден алшақтамай, ұлттық құндылықтарды, дін мен ділімізді ұлықтай білуімізде маңызды. Міне осы мақсатта дін істер басқармасының ұйымдастыруымен облыстық форум өтті. Жиында халқымыз үшін өткір әрі өзекті мәселелер қаралды. Дін тақырыбындағы баяндамалар оқылып, дәстүрлемес жатағымдар туралы сүбелі ойлар айтылды. Сонымен қатар дін өкілдері Тараздан шыққан діни ғұламаларды атты ақтарды әңгіме өрбітті. Сонда Тараз қазақ жеріндегі мұсылман дінінің туы тілген ежелгі қалалардың бір екендігі де ерекше аталып өтті. Шара соңында еліміздің бас найыби мүфтие Бауыржан Қажы Есмахан жерлеу рәсімімен садақа беру туралы сөз етті. Әсіресе ысырапшылдыққа жол беретіндерді сынға алды. Айта кеткен жөн, бұл кездесу елбасының болашаққа бағдар рухани жаңғыру мақаласының аясында өткізіліп отыр. 7-сі, 40-ы, 52-лік, 100-і жылы осылай ас береді. Осыған байланысты осы кітапта айтылып кеткен негізінде үшін 7-сін, 40-ын, 100 күндігін және жылын беру шариғаттың талабы емес.